содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Альбер Камю 1913 жылы 7 қараша күні Алжирде франк-алжирлік отбасында дүниеге келген. Батыстың ары атанған француздық прозаик, публицист, абсурдтық философияның көрнекті мүшесі Нобель сыйлығын иеленген. Университетте философия мамандығына оқып жүргенде Камю экзистенциалистік философияның негізін қалаушы Кьеркегор, Шестов, Эсперстің еңбектерін зерттейді. Сондай-ақ Мальроның адам өмірінің абсурдтығын көтерген шығармаларымен танысады. Бұл кейінректе оның экзистенциалистік көзқарасының қалыптасуына ықпал етті. Celui qui traîne sa vie et succombe sous son propre poids ne peut aider personne. Celui au contraire qui se domine et qui domine sa vie, celui-là peut être vraiment généreux et donner efficacement. Дегенмен Камю өзін не философ, не экзистенциалист деп санаған жоқ. Сондықтан болуы керек, оның кей істері мен шығармалары атеистік экзистенциализм мен солақай радикалдар тарапынан сынға ұшырап отырды. Мәселен, Камюдің адамның қоршаған орта мен ішкі абсурдқа қарсылық құбылысын зерттейтін бүлікшіл адам эссесі замандаса Жан-Поль Сартр тарапынан социализм үшін күрестен бас тарту деп сыналды. Ал Камю социализмді авторитарлық режимге алып келетін жол деп таныды. Себебі Камю антиавторитарлық социализмді қолдады деуге болады. Камю үшін қоғамды күшпен жақсартудың фашизм, сталинизм секілді әртүрлі жолы абсурдтың ең жоғарғы формасы саналды. Озбырлыққа озбырлықпен қарсы күрес жасау қоғамда зорлық-зомбылықты көбейтеді деп есептеді. Камю зұлымдықты түбегейлі жою мүмкін емес деген пессимистік сенімділікте өмірден өтті.